қайырлы кеш эфирде астарлы ақиқат сіздермен бірге мен дина төлепберген біз бағдарламада тек қана шындық пен шынайы оқиғаларды ашық көрсетеміз бала сенікі деп аяқ астынан шыққан 10 жыл өткеннен кейін жас кезде айтпаған енді жасымыз 50-ге келген бала сенікі алимент төле ондай мондай Исраил Темиров тегін талап еткен әйелден құтыла алмай әлек. Осыдан 13 жыл бұрын Майра есімді келіншекпен көңіл жарастырған. Айтуынша жылдар бойы белсіз болған еркекке. Ол бір күнде аяғы ауыр екенін айтып, айда спаннан бірақ шығарған. Бізден бала менден бала болмаған жоқ еді. 5-6 жыл бірге болдық. Бала болмаған жоқ еді. Қанша лечение алдым, не алдым, одан басқа да әйелдерім болған. Олардан да бала болатқан жоқ еді. Сондай жүргеміз, енді қазір білмейміз. Күдіктің күшеюіне келіншектің айтқан сөздері де себеп болғандай. Басқамен байланысқанын білген соң, арадағы махаббат хикаясы бір жола аяқталды дейді Исраил. А оны күнағы бәрі Майраның мойнына. Потому что маған бір рет айтты ма, сенікі емес, все. Потому что әйел біледі кімдікі екенін. Еркек біле алмайды, только әйел біле алады. Бала кімдікі. Ол бір рет айтты ма жетеді уже көңілдің бәрі қалады уже біреудің баласына тегімді де теңгемді де бергім жоқ деген Исраил кенеше жабысқан келіншектен құтылудың жалғыз жолы ДНК сараптамасы дейді сонымен бүгін біздің студиямызға Түркістан облысы Леңгір қаласынан Исраил Темиров келіп отыр қарсы алайық Сіз бір емес, бірнеше рет үйленген мін деп айтыпсыз өзіңіздің сұхбатыңызда. Солай ма? Енді официально екеу. Бірге тұрамын? Бөлек. Біздің елімізде тек қана біреумен ғана заңды болады ғой. ЗАГС жоқ, бірақ фамилия, менің фамилияларымдан да балдар. Ал қазір әңгіме болып жатқан әйеліңіз? Бұлардан алдым ғой. Ол мен 5-6 жыл жүргеніміз бірге. Майра мен? Иә. Жүрдік әшейін. Әшейін? Иә, менде бала болатқан жоқ еді да ол кезде. Сізде қазір балалар бар ма өзі? Өзіңіз мойындаған балалар? Ау? 4 балдар бар. Неліктен сіз сол 11 жастағы қызға қазір күдік тағып отырсыз? Майраны өзі айтты, сенікі емес, айқай шу қылды. Ол қашан айтты, сенің балаң емес, сенің қызың емес деп? Сол кеп әкетіп қалды баланы тағы. Бала дүниеге келген бойда ма? Жоқ, бір жасар болғанда. Аха. Содан арада 10 жыл өткен. Сол кез әкетіп қалған, бұл сенікі емес, сол үшін сен жақсы қарамайсың деп әкетіп қалды. Сенікі емес дегенден кейін көңілім босап қалды. Сонда бір ауыз сөзі әйелдің сіздің сүйегіңізден өтіп кетті ме? Енді біз әйел болғаннан кейін ашушаң боламыз. Кейде айтып қалуымыз мүмкін, әй сенікі емес деп. Бір рет болған жоқ та көп болған. Неге некесіз әртүрлі әрекеттер болып жатыр? Балам жоқ деп, сіз Түркістан облысында сөйтіп жүресіз ба? Әр келіншекпен бала жасағыңыз кеп? Енді ол кезде жас едіқ. Енді жас болғанмен араларыңызды арасында ақсақалдар бар ғой, ей деп айтатындар жоқ пе? Бар, е. Неге ондай болды? Менің ойымша, осындайларға жаңа заң шығару керек. Кәдімгідей піштіріп тастау керек. Біз Майра Амантаева туралы ақпараттарды іздеген еді. Қазір экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Аты жөні Киізбаева Майра Амантаевна. Туған жылы 1979 жылы 27 қыркүйек. Туған жері Түркістан облысы Леңгір қаласы. Отбасылық жағдайы заңды некеде болмаған бір баласы бар. Майра ханымды көрмегеніңізге де біраз уақыт болып қалған шығар. 5-6 жылдан одан көп. 6 жыл бойы мазалаған жоқ. Жоқ. Қызына көмектессе еш нәрсені сұраған жоқ. Енді не өзгерді? ДНК барып істейік дегенмін. Жоқ, бармаған, ол бармағандан кейін. А, өзі бармаған ғой. Мен айттым, барып істеткіз. Менікі болса ақшасын беремін мен. Қашпайым. А, сіздікі болмаса бермейім дедіңіз. Екінші әйелім ДНК сеткізген. А, сіз оған да күдік тақтыңыз ба сонда екінші әйеліңізге? 20 жыл бала болмағандан кейін күдік бәрі нәрседен тартасыз.
20 жыл менде бала шаға үшін бала болмаған. Диагноз қойды ма қандай? Дәрігердің ана қорытындысы бар ма? Жоқ. Ал сіз қақтан білесіз, бала болмай атқан, ол сізден ба, басқадан ба, ол қалай дәлелдейсіз? Дәлел жоқ, бала болып атқан жоқ етті. Егер отбасы бала сүйе алмай жатса, онда ерлі де зайыпты да екеуі бірге мамандарға жүгіну керек. Бұл жерде өйткені екі жақтан кінә бір жақтан емес, екі жақтан болуы мүмкін. Біз көбінесе әйел кісілер кінәлаймыз, кейбірде еркектен болып қалуы мүмкін. Бұл жерде қарап отырсақ, сіздің айтып отырған нақты диагноз жоқ. Емделмесе, қаралмаса, енді білмеймін, уақыт тұрғысынан бір эволюция болып өзі емделіп аяққа тұрып кеткен болуы мүмкін бе? Мүмкін. Өйткені қарап отырсақ, біріншілік бедеулік, екіншілік бедеулік деп бөлінеді ғой. Біріншілік ол туғаннан бедеу болуы мүмкін. Өйткені өмір көтер алмайды ол. Екіншілік бедеулік ол мысалы уақыт өте келе адамның ағзасында бір қандай да бір қабыну аурулары өткеннен кейін қайта қалпына келе бол. Бала сүйу несі бар. Ал мынау белсіздік ол жалпы ненің салдары? Еркектерге келетін болсақ. Нежелание иметь родительский опыт. Адамның түп санасы 7 жасқа дейін қалыптасады ғой. 7 жасқа дейін көрген нәрсесінің бәрі түп санасында отырады. Бірақ десек те 10 жыл бойы неге өзінің құқығын Майра ханым талап етпеген? Яғни бала дүниеге келгеннен кейін бірден сіз мойындасаңыз да, мойындамасаңыз да, егер баланың туу туралы куәлігінде сіздің есіміңіз жазылған болса, онда алимент талап етуге оның құқы бар еді. Бірақ ол талап етпеген сіздің сөзіңізге сүйенетін болсақ. Ал арада 10 жыл өткеннен кейін шын мәнінде аспаннан салбырап түскендей, мынау сенің қызың, қанеке ақшаны бер, қара деп талап етуі де бір жағынан түсініксіздеу. Сондықтан да біздің тілшілеріміз Майра ханыммен тілдескен болатын, экранға назар аударсақ. Біз Исраил екеуміз 2010 жылдан бастап таныстық. Мен былай новостройка жауап келесі қанда жаңбыр жауып тұрған қарындас майсағамен сізді апарып тастайын үйіңізге деп өзі бірінші танысу ұсынды. Содан бері 2010 жылдан бері мен оны танимын. Сіз неге тұрған жоқсыздар? Жоқ, бізде неке жоқ. Исраилдан тегін талап етіп алимент сұраған Майра Киезбаева деген ханым осы. 44 жастағы әйелдің айтуынша, ол ешкімге жала жаппаған. Керісінше, жауапсыз әкенің кесірінен тұрмыс тауқыметін тартыпты. Қазіргі материалдық жағдайым, мен енді жұмысқа жарамаймын қазір. Соман, менің қызыма да көмек жәрдем керек. Мен инвалидпін қазір, инвалид ақшам жетпейді. Қанша беріледі инвалидсіз? 50 мың. Ай сайын алимент төлеп тұрса болды. Өйткені қызымды аяққа тұрғызуым керек, өзім жағдайым болса мынау жұмысқа жарамай отырмын. Майраның сөзінше, Исраилдың сезімі бір сәтте басқа елге ауысқан, көп келіншектің басын қатырған адамның баласына бейқам қарауы қалыпты дейді ол. Содан кейін қыз бен жігіт болып арада бір қыз дүниеге келеді. Сөйтіп біз 2010 жылы танысып, 2012, 13-14-те айрылысып кеттік. Вообще айрылысуға ол менен кейін және қызды тауып соман танысып кетіп қалады. Сөйтеді туған соң зилалы мен жайлы қауесектер шығарады, таратады. Бұл Майра қызының әкесінің кім екенін білмейді деп бәріне өсек жаяды. Бірақ маған күлетін зилалы ма, өзі де некесіз мен сияқты көшеден туды. Сонда Исраил мырза, қараңызшы, сіз жап-жас, әп-әдемі әйелді Майра ханымды үйіңізге алып келесіз. Ол босанады. Сөйтесте сіз басқа қызбен гөлеттіп кетесіз. Солай болып тұр ғой. Жауапкершілік қайда деймін да? Солай болған жоқ. Заңды некеге тағы тұрмайсыз. Баланы мойындамайсыз. Ал әрине сізге бәлкім жаңадан келген әйеліңіз керісінше балаға қамқор болайық деудің орнына ол сенен емес деп қаржылық шығыннан сізді бір өзін қорғаған шығар деген ой маған келіп тұр енді. Сізге сондай ой келген жоқ па? Ондай болған жоқ па? Бұл кісі өзіне сенбей тұр. 20 жыл болмағаннан кейін сенбейсің да. Адам өзін қабылдамаса, өзін сенбесе, енді бұл жерде тағы да мынандай нәрсе болып тұр ғой. Бұл кісі қанша әйелдің қоры болып тұр да? Дина хан, бұл ақиқат қой. Бұның маскасын бәрін қазір мен шешіп берейін сізге. Сөйтейікші. Мен әкемді туғаннан бері көрген жоқпын.
әкемнің кім екенін білгім келеді. Бұластарлы ақиқат және біз жалғастырамыз. Сезімге сенбеймін. Студиямызға Түркістан облысы Ленгір қаласынан Теміров Исраил келіп отыр. Ол 11 жастағы қызға күдік тағады. Айтуынша, анасы бала дүние есігін ашқалы сенікі емес деп келген. Алайда қазір қаражат қажет болған соң алимент керек деп айдаспаннан бірақ шығарды деп отыр. 20 жыл менде бала шаға үшін бала болмаған. Ол Менеген және Зилалы ат деген қызды тауып соман танысып кетіп қалады. Сөйтетті туған соң Зилалы ат мен жайлы қауызектер шығарады, таратады. Бұл Майра әкесі қызының әкесінің кім екенін білмейді деп бәріне өсек жаяды. Қыздың жасы қазір 11-де. Осы уақытқа дейін алимент талап етпеген. Енді өткен уақытқа ол ақшаны бер деп талап кете алмайды ғой. Жаңағы туу туралы куәлігіне не жазылған? Әкесі болып сіз жазылғансыз ба? Өзі жазған Исраил. Сізді, иә? Жазған. Ол ДНК-ға бермей ғана сотқа жүгіне алады. Жалақысының қанша пайызын төлеу керек? 25%. Бір балаға 25%. Қайда жұмыс істейсіз? Жұмыс істемей, мен де инвалид третий группамын. 20 жылдан бері инвалид. Қалай енді баладылар дүниеге келіп жатыр, екі әйеліңіз бар екен, бірақ сіз инвалидсіз. Көзім көрмейді ол, көзмен... Қай жақ көзіңіз көрмейді? Қай жақ. Бер жақ. Оң жақ? Әкеңіз қайда? Қайтыс болған. Сізде ресми айлық табысыңыз қанша? Ресми жоқ менде. Вот осылай құтыла саласыздар ғой енді сіздер жауапкершіліктен. Ресми менде жоқ деп, бірақ ақшаңыз болмаса екі қатын отыр жаныңызда. Пособиямен күн көреді шығар? Пособия бар, қатындар ақша алатыр, бірінші әйелім группасы бар. Демек әйелдер сізді асырап отыр ма сонда? Иә. Альфонс болды. Олар да асырап отыр. Орташа жалақысын шығарады мемлекет, жаңағы сот орындаушы. Жасымыз 50-ге келді ғой, одан алдын жұмыс істейтін едік. Қартайдым деп ойлап тұрсыз ба енді сіз 50-ге келіп? Қалай? Болды, барып енді телевизор көріп, жату керек диванда? Енді мен нелерім бәрі сөйтіп отыр ғой. Нелеріңіз? Ортақтарымыз, нелер бәрі сондай. Енді сіз ортаны жарып шығып ұмтылмайсыз ба алға балалар үшін? Жоқ, ортақтарыңыз балдары өзі өсіп, олар да сұлатқан шығар, сіз балдар ішінде жұмыс істеу керек қызы келді. Иә, иә. Аға, негізі биологиялық деген жас болады, және рухани жас болады. Иә, психологиялық жас болады. Сондықтан да өзіңізді қартайдым деп санамаңыз? Жоқ, санап жатқаным жоқ. Әлі құдай түпәй-түпәй аяқ қолыңыз балғадай. Құдайға шүкір қарамады. Демек, Алла беріп жатқан күш қуатты пайдалану керек. Бәрі жатыр екен деп сізде жатпаңыз, керісінше соларға үлгі болуға тырысыңыз. Бірақ дұрыс жолға пайдалана біліңіз, келіншектерге емес. Иә. Келіншектер демекші, сонымен Майра Кезбаева бүгін біздің студиямызға келіп отыр, оның ақиқатын естейік. Майра ханым, сәлеметсіз бе? Дина ханым, бұл ақиқат қой. Бұның маскасын бәрін қазір мен шешіп берейін сізге. Сөйтейікші. Бұның негізі Хусни апай жары тумаған, өмірде босанбағанда, сөйтетті бұл көшеге шығып, әйел балдарын бәрін басын қатырады. Қатыным тумаған, маған төкпеңдерші, жағдайларын бәрін жасап беремін дейді. Сөйтіп енді менің жасым келген, мен өзім тұрмысқа шығуды қаламаған негізі өмірде. Сөйтіп осы кетесіп қалады. Қаншада едіңіз жасыңыз? Жасым 25-тер шамасы. Ойбай, 25-те сондай оймен жүрсіз бе? Жап-жап, әп-әдемісіз ғой, қойыңызшы. Не болды? Дина ханым, қазір айтып алайын мен. Иә. Сөйтіп 25 жастағы Майра осы кісіні көреді. Ол кезде шулап жатыр, балам жоқ деп. Балам жоқ, жағдайларын қатырам дейді. Мен бұған кенедей жабысқан жоқпын. Бұл Алланың не екенін білмейді. Наоборот, бұл мен бір қыз туған соң басымды қатырып тағы да келе берді. Ойбай, маған тұрып бер, тұрып бер деп тағы да келе берді. Мен айттым, сен бір тиын бермейсің, мен қорқамын, болды, мен тұрмайым деп, сосын мен точка қойдым. Мен бұған кенеден жабысқан жоқпын. Қызымды туған соң, сезім қызымды туған соң тағы да келе берді.
ой, мен қызым өсін деп, мен қорқтым. Ол кезде жағдайында жоқ еді. Ол қызым өсіп қалды, үшке келді ғой, болды. Маған екеу керек, маған үшеу керек деп. Сосын мен бұны қайтарып жүрген. Майра ханым, сөзіңіз өте әдемі, сыпайы сөйлеп тұрсыз. Бірақ неге сіз келістіңіз осындай сұрақ менде? Бұл енді, мен енді бір бала тудым, бірақ көмек ешқандай көмек жәрдем жоқ. Енді тумас бұрын некеге тұрып алмайсыз ба алдымен? Бұл енді... Алдымен неке, содан соң бала деп. Иә, ол кезде дұрыс, Дина ханым сұрақты дұрыс қойдыңыз, бірақ ол кезде мен бала едім. 25-тесіз ғой баласыз ғой. Енді біреу кеш дамиды, біреу кеш дамиды, Дина ханым. Біреу ерте дамиды, біреу кеш дамиды. Сол сияқты жағдай болды менде. Майра ханым, сіз инвалидіңіз неден? Менде онкология жағынан. Онкология ненің онкологиясы? Қай орган? Қай орган? Не ғой, гинекология. Мен өмірдің қиыншылығын көрдім. Мен қызымды бірінші байға бермесем бұрын, Аллаға шүкір, мен оны оқытамын. Өте керемет. Осы жерде шапалақ қойыңыз сізге. Басты инвестициялар білім. Майра ханым. Өзімнің жоспарым бар, қызымды оқытамын, Аллаға шүкір. Майра ханым, сіз мынандай сөзді естідіңіз ба? Көрген көрген істейді деген. Өте дұрыс сұрақ қойдыңыз. Мен сұрақ емес, бұл факт конкретно, мақал. Сіз үлкен күнәс деп тұрсыз біріншіден. Енді ол тарих қой, қараңызшы, одан кейін тұрмысқа да шыққан. Бұл жерде Дина ханым тез түсіндіріп айта кетейінші, әке шешесі бола тұра жетімдер де болады дейді. Вот көргенсіз, маған менің әкем өмір бақи арақ ішті, шешем бетімнен сүйіп, әдемі көйлек кигізіп бір жерге апармаған. Мына. Енді сіздің әкеңіз арақ ішті, өміріңізде әке тұлға Асқар Тау болып қалыптаспады. А сезімнің әкесі қандай? Нашар. Дәл сіздің әкеңіздің ар жақ бер жағы болып тұр ғой? Иә. Енді көрген көргенін істеп отыр ма қайтадан? Сіз неге есі дұрыс еркек таппадыңыз өміріңізде? Сіз ақыл енді маған тұрсыз ғой, есі дұрыс еркек керек екен. Маған ақыл айтатын шеше жоқ болса, мен әлі баламын ол кезде. Сіз 25-те жоқ. Майра ханым, сіз енді қазір сіздің Нұрлан мырза, бірақ Майра ханымның батылдығы, өжеттілігі, ол өзінің қызын қанша қиыншылық көріп отса да, бастаған жоқ, білім беріп жатыр, өзгелерден кем етіп жатқан жоқ. Көршілерден сұраңыз, мен қызыма қалай қарайтын, мұғалімдер көршілердің бәрі біледі. Нұрлан мырза, орыстар айтты ғой маған. Психологиялық атыс. Майра ханым, бірақ енді қазір менің ойымша, бәлкім сіз жаман әйел деп айыптауыңыз мүмкін, бірақ Майра ханымды жаман ана деп айтуымызға болмайды деп ойлаймын. Біз жаман ана деп айтып отқан жоқпыз. Бірақ бұл кісінің жаман адам деп сіз айттыңыз ғой. Жарайды, ол тәжірибе, ол өткен ғой, бірақ мәңгі жазбаған ғой сүрінуге. Зинақорлық ешқашан жақсы болып классифицировать, ешқашан классифицироваться етілмеген. Халықтың бәрі сауатты, көзі ашық, көкірегі ояу болатын болса дәл айтады. Онда бәрін зинаға итерейік? Жоқ, итеруде емес. Мәселе итеруде, жүруде емес. Қазіргі енді біз оны өткенде неге сен солай істедің? Зинақорлыққа да себеп болады, тәртіп керек оған да, оған да мейірімді шеше керек. Оған да себеп болады. Сіз қазір жауапкершілікті әке шешеңізге лақтырып жатсыз ғой. Олар маған тәрбие бермеді, олар маған қарамады, бетінен сүйген жоқ. Ол қазір енді болатын іс болып кетті, әрі қарай қалай Нұрлан мырза, қалай бір көрсетеміз деп айту керек қой. Сіз оны қазбалап айта алмайсыз. Одан кейін Майра ханым, қазір мен сіздің жас ерекшелігіңізді есептесем, қызыңызбенен сіз ол кезде 25 емес, 30-да болған сияқтысыз. Жоқ, мен қызымды туған кезде 33-темін. Мен жасырмаймын. 33-темін болдым. Сарапшының пікірімен келіспеймін. Бірден біз психосоматикалық диагноз қоя алмаймыз. Психосоматика никогда еш уақытта медициналық диагноздың алдына шықпайды. Біз психосоматиканы айтып жатқан жоқпыз. Екіншіден, психосоматиканы айтып жатқан жоқпыз. Діни фактор бөлек, психологический проблема, психический состояние ол бөлек дүние. Өйткені әрқайсысы әртүрлі ғылыми деңгей. Сондықтан да бұл кісінің қазір 11 жыл бұрын қайда болдың, сіз не істедіңіз деген сұрақты қою кеш. Дәл қазір бұл кісінің бізге қолдауы керек біріншіден. Екіншіден, бала дүниеге келіп қойды. Енді қазір бұл кісіні әрі қарата қыз жасөспірім осы әрекеттерді қайталамас үшін саналы тұрғыдан ананы да дайындауымыз керек, баланы да дайындауымыз керек. Мына кісі мысалға ер азамат, бір емес екі әйел заңды ма, бұл кісі үшінші, одан кейін төртінші, бесінші де болуы мүмкін. Ал психологиялық тұрғыдан қарастыратын болсақ, үш әйелмен байланыс құру ол уже патологияға жатады. Жоқ, ондай нәрсе болмаған менде. Жоқ, саналы түрде бұл кісі отрицать етеді ғой, бірақ фактически болып жатқан нәрсе болып жатыр ғой. Бізде қорғаныс механизмі. Сізге айтайын дегенім, мен өткен шақты айтып жатқан жоқ, мен бұл кісіге қазір тәубеңе кел деп жатырмын. Қашан қазақ зинақорлықты жақсы или жаман деп классифицировать? Дәл қазір сіз оны қайдан білесіз, зина жасап жүрген? Ол қазір ол қазір мен зина жасады деп тұрған жоқпын. Бұл кісі ана образымен ондай факт айтқан жоқпын. Мен қазір ондай нәрсе айтқан жоқпын. Ана образымен келіп отыр. Солай емес пе? Қандай образ болса да істелінген зина ол зина.
Енді құрмет сарапшылар, бұл жерде сен неге бүйтіп, біреуге ақыл айту ең дүниедегі оңай. Енді осы жерге эксперт болып келгеннен кейін біз айтпағанда кім айтады? Шешімін табуға, сіздер келіссеңіз де, келіспесеңіз де мен пікірімді айтамын. Құрметті эксперттер, сіздер өздеріңіз пікірлеріңізді айтасыз. Расында, расында екеуі де осыдан 11 жыл бұрын зина жасады. Екеуі де бұл жерде ақ емес. Өйткені заңды некеге тұрған жоқ. Ол факт. Ол факт. Енді бала дүниеге келді, бала дүниеге келгеннен кейін айтыңызшы, мынау ту туралы куәлігінде қыздың әкесінің аты жөні жазылған екен. Және әкесі әубаста мойындады ма, сол баланы күтті ме? Сіз айтып жатырсыз ғой, басында маған осы қырындаған кезінде балам жоқ, осындай бір бақытсызбын, сорлымын деп алдыма келді деп. Мойындайсыз ба? Я жоқ. Не дейді ғой, сигар не қымаса, бұқа не қымай, бірінші ол бастаған. Мош мен... Мош мен, в общем, таптаза адам пәк болып жүргенмін. Теңімен, тезек қабымен екеуін бір біріңізге сайсыздар. Енді ол некеге барайық дегенде мүмкін барардық. Не деп келдіңіз онда осы әшен, елге? Әшен көңілсіп жүрейік деген. Әшен, көңілдес болып жүре берейік, риза болып. Ол кезде менде бала бобатқан жоқ еді. Баласы сұраған жоқсыз осы әйелден, солай ма? Мен қолым жуғанмын, мен де болмайды деп отырмын. Бала сұрадыңыз ба осы әйелден, сұраған жоқсыз ба? Жоқ. Сұрамадыңыз? Жоқ. Нан бәрі өтірік па? Қазір мен алдыма келіп өтірік айтып отырмын. Сен осыған шындық детекторіне отыра аласың ба осы сөзбен? Отырам. Өтірік, я, мен шындық детекторіне қойып бере аламын. 6 жыл болмады ғой бізде, 6-7 жыл болған жоқ бала. Некеге айналып келіп жатырмыз ғой? Неге талап етпедіңіз? Сен шын мәнінде мені жақсы көрсең, жүр, бәріміз заңдастырайық деп. Бір жақсы көрмей қойсын, сен қыжма көмек жәрдем беріп тұрса да болды. Жоқ, сіз жақсы көрмейсіз. Сол кезде деймін, сол кезде. Ол кезде талап қылғанда біз деді. Менің әйелім басқа жерге бармаймын мен некеге деді. Сіз демек осы кісімен тағдырыңызды қосқан кезде оның әйелі бар еді ма? Ол Хусни апай болды, ол үйінде отырған, тек соң жағдайын жасаған. Бірақ ол көтермеген и бала асырап алды бұлар. Сосын енді әйелдерге келетін болса... Сіз соны біле тұра бардыңыз? Енді, я біле тұра бардым, өтірік емес, біле тұра бардым, жағдайымды жасап тұрамын дегенге, мен сені қалдым. Біреудің мынау шаңырағын бұзып жатыр екен ғой деген ой болған жоқ па сізде? Ол әйелі тумаған, ал мақұл, мен бұзыптым, ал екінші әйелі зилалы ше. Жоқ, тоқтай тұрыңыз, сұрағыма жауап беріңіз. Сіз өзіңізге жауап берсеңізші. Бұл айтты, жағдайын жасап тұрамын деді. Жоқ, бұл айтты, ал анау әйел бар, байқұс, енді сіз әйелсіз ғой. Ол енді тумаған соң, бала болмаған соң ол үндемеді. Көнді. Көнді. Ол керісінше сіздің келгеніңізге қуанды ма сонда? Жоқ, қуанбады. Әрине қуанбады. Кім байын біреуге бергісі келеді, ол қуанбады. Ол жерде бала көтере алмадым деп кінәлі сезім барда ол кісілерде. Кінәлі сезім болды. Сол кінәлі сезім барда. Өмір бумеранг, иә, қараңызшы. Сіз қалай жасадыңыз оның бірінші әйеліне? Содан кейін қазіргі үшінші әйелі сізге тура соны жасап отыр. Мейлі жасасын, бірақ үшінші әйелінің жағдайын жасап отырған бұл жоқ. Ол өзінің пособиясына... Сіздің де жағдайын жасап отырған? Ешкім жағдайын жасап отырған жоқ? Жасап, бұл өтірік сөйлейді, 4 балам бар деп әшін алименттен қашуға сөйлейді. Санасыз ата-анадан да саналы бала туады. Түсінесіз бе? Дилаланың қызына тартып бере берсеңші, керек емес. Майра ханым. Ойбай, мынау маған. Майра ханым. Қызына бара берсеңші. Майра ханым. Ақша берсін болды. Мен әкемді туылғаннан бері көрген жоқпын. Әкемнің кім екенін білгім келеді. Менің ойымша тізерлеп отырып, өз қызының алдында сен менің ханшайымсың деп айту ұят емес. Бұл астарлы ақиқат. Сезімнің әкесі кім? Студиямызда бұрынғы ерлі зайыптылар. Келіншектің айтуынша, Исраил осыдан 11 жыл бұрын балам жоқ деп іш бауырыма кірді. Сеніп, сезімді туғанымда керексіз етіп, көңілі басқа елге ауып кетті. Тұрмыстың тауқыметін көріп, мүгедек болсам да, қызыма жалғыз қарап, әкесіне салмақ салғаным жоқ дейді. Енді көмектес деп барғанымда, әке өгейлік танытып, ДНК талап еткен көрінеді. Арамызға түсті деп Майра кінәлаған Зилола қазір Исраилдің екінші әйелі. Кішігірім дүңгіршегі бар келіншекте күйеуінің мазасын алған Майра туралы хабардар. Бұған дейін бәлесін жауап келгенде арты жанжалмен аяқталған дейді ол. Ал просто бір ретте үйге кеп өзіне өз тілеп алып таяқ жеп ақыр жағы шортасып қой.
Күйеуінен ортақ төрт баласы бола тұра Зилола белсіздікке қатысты айтылғанның бәрі ақиқат. Басқадан болуы әбден мүмкін деп басып айтты. Қарачы, ол сенмен болған, анамен болған, сен айтқасын мен ***қамен болғанмын, ***қамен, анау айтқан ***қа болған, бірақ ***қамен. Сөйтіп айтқанда енді, енді ақыр жағы кеп, мынаған жабысып тұр да ***қамен деп. Сол үшін осыған жабысып тұр болды. Ашығаймын мен сол. Сізден кейінгі әйелдің сөзіне сенетін болсақ, заңды некеге тұрмаған, сондықтан да ешкімде ешқандай жауапкершілік болмаған. Ал Зилала некеге тұрмаған, өзі ойнаған. Зилала некеге тұрмаған. Сіз өзіңізге жауап берсеңізші. Біз сізді ғанам, ол Зилалаға не болады деп жатқан жоқпыз қазір. Өйткен Зилаланы мойындап отыр ол кісі, төрт бала бар деп отыр. Сіз өзіңізді айтыңызшы, өзіңіз. Қазір сіз енді ақиқатына жеткіңіз келеді ма, алиментке келіп отырсыз, сол алиментті алу мақсатында барлық шындықты барынша айтуыңызға тура келеді енді осы жерде. Мына кісінің айтуы бойынша ДНК-ға барайық деген екен әу баста. Бірақ сіз өзіңіз келіспеген екенсіз, аттонын ала қашыпсыз, рас па? Біз Шымкенттің сотына, ювелирный сотқа мен бұны бердім. Сосын олар айтты, ДНК-ға сіз қоясыз деді ақшаны. Ол кезде менде ақша жоқ еді. ДНК-ға сіз қоясыз деді. Болмаса сіз көмек жәрдем ретінде сіз ДНК-ға ақша қоясыз ба дегенде, бұл қашып кетті, соттан тұрып та қашып кетті, қоймайын деп. Бар мәселе ақшаға келтіріп жатыр. Сізде болған жоқ, бұл кісі берген жоқ. Бұл жұмыс істемеймін дейді, бұл дәлінабойшық өтірік сөйлеп отыр, жұмыс істемеймін дейді, дәлінабойшық екі фурасы бар. Бірақ Зилала, мен білмеймін, Зилала сәл ауытқуы бар, оның жағдайын мүлдем жасамайды, болай сөйлеп отқан мен білмеймін. Үйіне барса оны бәрі жауыл полиция машинасына салып жібереді. Майра ханым, мен түсінбей отырғаным. Туу туралы куәлігінде қыздың. Мына кісінің аты жөні жазылған ғой. Жазылған, иә. Онда неменеге оны күтіп жүрсіз, мойындай ма ол баланы, мойындамай ма? Мен алиментке бергенде ДНК керек деп айтты. Кім айтты сізге оны? Өзі сотқа беріп, менікі емес деп сотқа жүгінуге болады бұл кісіге. Өзі төлейді сол кезде. Енді қараңыз Майра ханым, қазір қыз санасыз ата-анадан да саналы бала туады. Түсінесіз бе? Ол қалай туады? Ол өзі солай қалыптасып, Құдай береді оны. Сіздің қызыңыздың қазір мен суретіне қарап отырмын, ол ертең мынандай керемет қыз болады. Түсінесіз бе? Қазір екеуіңіздің міндетіңіз анамен алысудың қажеті жоқ, әйелмен алыспаңыз. Әйелмен алыса беретін болсаңыз, ертең қызыңыздың алдына сол әйелдер келеді. Енді түсініңіз бе? Айта кетейінші менде, маған мына шал керек емес, маған тек алимент керек болды. Түсініп отырмын. Иә, бұл кісі қазір дәлелденетін болса, ол төлейтін адамдар бар, төлемейтін адамдар бар. Бұл неге бұл кісі 2-3 әйел алады? Бұл да психологиялық тұрғыдан жасы есеймегеннен кейін. Түсініңіз ба? Есейген еркек, мен еркекпін деп, взрослый адам еш уақытта ондай тірлік жасамайды. Өзінің ұрпағына, өзінің жасаған ісіне мойнымен жауап береді. Оған қабілетсіз болғаннан кейін сіз ештеңе дей алмайсыз. Енді шал алиментті төлесін, ары қарай өзі біледі қайда барса да. Өледі. Майра ханым, қазір жасөспірім қызға біз қолдау көрсетуіміз керекпіз. Мына тарихтың бәрін, ертең мынаның бәрін ол қыз көреді, түсінесіз бе? Оның да психикасына кәдімгідей ауыр салмақ. Дәл қазір екеуіңізде сол қыз баланы дұрыс тәрбиелеудің бастапқыда. Жоқ, Исраил, керек емес, өзім тәрбиеледім болса, керек емес болмаған. Майра ханым, әкесі ретінде оның да көрге, оның да қоясын сұрағына жауап алуға қақысы бар. Шын әкесі болса. Сізде өзіңіздің әкеңізде мысалға айтып отырсыз ғой, ішіп жүрді, маған қарамады. Сөйлесуіне әкесі ретінде, оның қыз ретінде қоятын сұрағы бар шығар көкейінде, айтатын әңгімесі бар шығар. Мынау қызға қандай әңгіме айтатын мынау? Майра ханым, енді ол әке образында бөлек, ол сіздің алдыңызда еркек әйелдерге. Маған керек емес, маған алиментті Зилаланың қызына тартып бере берсеңші, керек емес. Майра ханым, Майра, маған қараңыз, мен жақтамын мен. Керкені батырым ұжыр шы. Майра ханым. Майра ханым. Айта беріңіз. Мен мен жақта отырмын. Қараңыз, сіз кішкентай кезіңізде әкеңізден махаббат ала алмадыңыз. Өміріңізде өскеннен кейін әкеңіз сияқты бір үлкен бір жігіт пайда болды, кішкене күліп қараған еді, соның артынан кетіп қалды. Дұрыс айтасыз, иә. Ертең сіздің қызыңыз әкесінен алмаған махаббатын өскеннен кейін мен сізге айтып отырмын, бағанадан көргенін істейді. Сіздердің өтініш, маған тек алимент төлеп Зилалаға бара берсінші, болды. Әкесімен араласпауға кедергі жасамаңыз. Исраил мырза, сіздің жалпы жоспарыңыз қандай? Бүгінгі ДНК сараптамасының нәтижесі бойынша алдағы өміріңізді қалай елестетесіз? Бала менікі болса, мен қараймын, жәрдем беремін.
сенің қызың деп айта-айта шаршадым, келістік үй алып кеттім, мен қарағанмын, үш ай үйде өзім баламын сияқты қарағанмын. Үш ай емес, бір ай бір апта, бір ай бір апта. Айтыңызшы, жалпы қыз әкесі туралы сұрайтын шығар? Жоқ, мүлдем қызықпайды. Анашым, мен тек сізге бас иемін дейді болды. 11 жастағы Сезім қазір Ленгірдегі мектептердің бірінде оқиды. 5-ші сынып оқушысы сабақтан көрі спортқа жақынмын дейді. Бос уақытында сурет салғанды жан сүйеді. Әкесі жайлы естеліктерді есіне алмақ түгілі, тіпті түрінде көрмеген бір кездесу оның бала арманы. Әкең Исраил туралы білесің бе? Жоқ, танымаймын. Мен әкемді туылғаннан бері көрген жоқпын. Әкемнің кім екенін білгім келеді. Әкем бізге көмектескенін қалаймын. Мені қызметінде мойындағанын қалаймын. ДНК ері жоқсайды ма жерде? Ұқсайды енді. А? Қай жер ұқсайды? Көз. Көзі тұр, ерні тұр. Ерні ұқсайды. Формалица. Негізі алыс тұрасыздар ма? Жақын. Мынаны үйіне баратын болсақ, 20 минут Зилаланың мәңгі дүңгіршегіне баратын болсақ. Жаяу, жаяу еще, я. Зилаланы не рекомендую. 20 минутта жаяу баруға болады. 10 километр барамыз, 10. Зилаланы не рекомендую. Дәлел деймін деп. Білмеймін енді генетикаға сенетін болсақ, негізі мынау қыз баласы ол әкесінің бір табиғатын, болмысын жалғастыратын адам. Носитель дейді, ол тасымалдаушы дейді. Өзінің әкесінің генетикасын тасымалдаушы қыз бала. Қыз бала ол береке. Әке соны тұлға ретінде қабылдап, қызына қуанса, Құдай сонда еркектерге жағдайын жақсы қып қояды. Бірақ оны қабылдай алмай, ұл күтіп жүрген еркектер жындығып қояды. Ол біздің қазақтың стереотип қағидасы. Ұлғаны адамда қыз баланы сыртқа тәрбиелейтін. Израиль, жаңа айтыватсыз, Аллаға ант бердім, қарайым, өзің болса да, болмаса да деп, жаңа айтыватсыз, бір жастан бері көрген жоқпын деп. Мен сізге неге үйге алып бардым, келістік, отказной жазды, болды, сен бағасын, сен қарасын. Отказной жазған жоқпын мен. Айтып тұр ғой. Дәлелігін. Хош, сонымен екі тарап ДНК сараптамасын тапсырған болатын, бізде сол бір рәсімнің ең алдымен куәгері болайық. ДНК-ның результатынан кейін әкесі деп таныса. Егер бұл қызына қазір қыз екенін көрсеткенге келіп, жаңағы үйіне қызыммен кездесемсе, сіз бересіз бе ондай рұқсат? Жоқ, бермеймін. Онда ол кісі енді. Ал енді Исраил мырза сотқа беріп, сосын сізді психиатрға апарып, сізде склонностар бар деп, сізде балаңызды тартып алып қойса не істейсіз? Қалай тартып алады? Он жыл бойы өзім қарадым ғой. Тыңдаңыздар, бірінші қыздан сұрайды, кімге барасың деп, ол айтады. Барасың емес. Барасың деп, 50-де 50 сіздердің құқығыңыз бар. Сіз анасы болсаңыз, ол кісі әкесі болып шығатын болса, ол кісінің сіз сияқты ол баланы жағы. Мен қыдыртуға, ойнатуға, бірге алып жүруге құқығы бар. Орынды, бірақ екеуі уже бір-біріне бөтен азам ғой. Бұл алып не? Жоқ, жаңа ғана сұхбат беріп тұр ғой, бір көрсем деймін, сырласам деймін деп айтты. Енді бөтен адам болса, онда сіз неге алиментке келіп отырсыз? Енді олай болмайды ғой. Ақша керек қой не сонда? Ақша емес қой. Полноценный личность дейді, толыққанды адам болып өсу керек қой бала. Бұл да көмек жәрдем беру керек. Көмек жәрдем бірінші моральны беру керек, түсінесіз ба? Материалдық жағдай ол ештеңке емес, қазір ешкім аш қалмайды. Сіз мынаны моральны бере алады деп ойлайсыз ба? Сізге еркек ретінде, сіздің әйел ретінде көзқарасыңыз, түсінесіз ба? Сізге жақсы еркек бола алмады. Но это не означает, ол жаман әке деген сөз емес қой, түсінесіз ба? Сіз де оған жақсы әйел бола алмадыңыз, бірақ жаман ана емессіз ғой. Тұра тұрыңыз, бұның құлағына кірмейді, бұл өтірік істейді да, бұл көшеге шыққанда. Сіз өзіңізге жауап беріңіз. Бұл көшеге шыққанда басқа адамға айналады. Мейлі, ол өзінің жеке шаруасы, түсінесіз бе? Сізге дұрыс еркек болмады, ажырастыңыз, бірақ ата-ана ретіндегі рөлді ұмытпау керек бізді. Сіз сол рөл үшін келіп отырсыз, түсінесіз бе? Нәтиже қандай болсын деп тілейсің өзің іштей? 99-99. Әкем болсын дейсің. Сонымен генетикалық сараптама нәтижесі бойынша биологиялық туыстық ықтималдылығы 100%. Майра ханым, қараңызшы, сіз біреуден жауапкершілікті талап етіп жатырсыз ғой, бірақ оның да құқы бар, соны ұмытпайық.
Құқық пен жауапкершілік негізінде қатар жүру керек. Жақсы, Дина ханым. Келістік қой, мен қазір осы студияға сіздің қызыңызды шақырғым келіп тұр, өйткені сіздер бағдарлама басталмас бұрын өтініш жасаған едіңіздер, қыздың бір ғана арманы бар екен деп. Әрине, дауласпаңыздаршы, өтініш. Жалпы бала бар жерде ешқашан дау болмау керек. Сезім, сәлеметсіз бе? Сіз сондай сұлу қызсыз. Өтте, мен бәріміз қолша балақ таптырмыз. Сіз негізі ханшайымсыз, сондықтан да тура мынау диванның ортасына жайғасып алыңыз. Еш уақытта шетке отырмаңыз. Сіз қызсыз ғой. Қыз баласы төрде отыру керек. Сезім, өзіңмен жақынырақ таныссам деймін. Қазір қай сыныпта оқып жатырсың? 5-ші сыныпта. Мхм. Сабақ қалай жалпы? Қиын ба? Жоқ, оңай. Оңай? Аха. Қай пән сүйікті? Жаратылыстану. Жаратылыстану? Русский. Орыс тілі. Иә. Жалпы өскенде кім болғың келіп жатыр? Сондай жоспарларың бар ма? Өскенде медсестра болғым келеді. Медсестра? Мхм. Неге? Адамдарға көмектесіп, адамдарды емдегім келеді. Өте керемет, өте керемет. Анаң туралы не айтып бере аласың? Сондай мамаң очки маған ұнап тұр. Ал саған? Маған, да. Анам маған өте жақсы қадайды. Қалаған нәрсемді алып береді. Кішкентай кезімнен бастап маған жақсы қадады. Мен анамның қасынан ешқайда кеткім келмейді. Мен тек анамның қасында қалғым келеді. Иә, сен анаңның қасында боласың. Сені ешкім еш жаққа, басқа жаққа апарайын деп жатқан жоқ. Қатты жақсы көресің ғой анаңды, алдысың шексіз, иә? Өте жақсы. Ал енді сенің қалауың тілегің туралы да сұрағым келіп жатыр еді. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған мына кісімен таныссың ба? Көргенсің бе бұрын-соңды өміріңде? Ешқашан көрмеген. Ешқашан. Біз сенің сілекейіңді және осы кісінің сілекейін зерттеп, сіздер туыссыздар ма, туыс емессіздер ме? Біз соны анықтаймыз қазір. Яғни туыс болсаңыздар, бұл кісі сенің әкең болуы мүмкін. Туыс емес болсаңыздар, демек бұл кісінің саған ешқандай қатысы жоқ. Ал сенің қалауың, үмітің бар ма? Нәтиже қандай болсын деп тілейсің өзің іштей? 99-99. Әкем болсын дейсің. Хош, ендіше Тірген генетикалық лабораториясы маманын осы студиямызға шақырсақ, ДНК сараптамасының нәтижесін білу үшін. Дана ханым, сәлеметсіз бе? Саламатсыз келіпсіз. Саламатсыздар ма, қайырлы күн. Дана ханым, мынау конверт ашпас бұрын бір сұрақ қойсам сізге маман ретінде. Айтыңызшы, жалпы қыз баласы мынау әкесінің табиғатын, болмысын жалғастырушы адам. Балаға қарағанда қыз көбірек мынау генетикасы дарыт деп жатады. Сол рас па әлде? Иә, әрине, олай болжауға да болады. Себебі ол балалар анасынан алады деп барлық, мысалы, қалай десем болады, предрасположенность к чему-то бір затқа, қабілеттерін, көбінесе ол бала аналардан алса, қыз баласы көбінесе әкелерінен алады, әкелеріне жақындау болады, әкелеріне бөлекше болады, ол генетикасыз-ақ белгілі зат. Бірақ сырт келбетке қарап, ұқсастыққа қарап, биологиялық туыстықты анықтау мүмкін емес. Тек қана ДНК тест қана 100% көрсетеді. Туыс па, туыс емес па. Рахмет, ендіше 11 жыл бойы күдік болған жайттың сіз бүгін ақиқатын айтсаңыз. Генетикалық сараптама нәтижесі дайын, зертханадан қалай мөрленіп берілді, дәл солай келді, ашылмаған. Қазір міне рұқсат болса, бірге ашып, нәтижені білейік. Дұғыл қошемет сізде.
Сонымен генетикалық сараптама нәтижесі бойынша болжамды әке Тимиров Исраил, болжамды бала Кизбаева Сезім. Биологиялық туыстық ықтималдылығы 99.9%. Ең ойымша, біз ең алдымен сезімді құттықтауымыз керек секілді. Сезімнің қалауы болып жатыр, жаным сол. Көрдің бе? Армандар, тілектердің бәрі де орындалады. Енді ше анаңа ана құжатты алып кеп берсең, иә? Ду, қол, қошемет, тантайық студия. Сезім, мына жақта. Ұлдана ханым, көп рахмет. Барма. Сау болыңыздар. Әртестігіміз нығая берсін. Тағы да Түрген генетикалық лабораториясына қол шапалақтауларын сұраймын. Мына ханым, айта салған айтатыңыз. Қорғаныш бар. Енді мен ақиқатын дәлелдедім. Әсіресе Түркістан облысы, Ленгір қаласының ауданына бәріне ақиқатын дәлелдедім. Енді Исраил бос Зилалаға бара берсін. Сіз бір сыйлағандай болдыңыз ғой. Сіз одан құтылған жоқсыз, сіз қайта жақындасып атсыз, балаңыз арқылы білесіз бе? Ол әкесі енді көреді, оны асырайды, оны бағады, оған сыйлық әкеп береді. Сіз құтылған жоқсыз, керісінше сізге рақым болып отыр ол. Рақым болып. Бала арқылы. Маған с**ба Зилалы ат. Алишер Науайдың тұрғыны с**ба Зилалы ат. 11 жыл бойы маған жала жауып келді, әкесінің кім екенін білмейді деп. Жана, Дина ханым, көрдіңіз қой экранда, қалай сөйледі. Мен жайлы балаға сөздер айтты. Ал мен дәлелдедім, мен Алланың алдында ақпын. Ол негізі, мен сізге айттым қой, Зилалы ат, Алишер Науайдың тұрғыны, оның сәл ауытқуы бар. Мен ауытқуы бар болған соң, маған сонда жала жабады. Майра ханым, негізінде сіз сол кісімен ерегісіп дәлелдеймін деп келдіңіз бе ДНК-ға? Мен маған сол себеп келдім. Өзі тіліне қарамаған. Мен үшін онда айттым, сенікі емес деп. Мен сізге қандай шарт қойдым? Баланың көзінше ұрыспаймыз деп. Сіз қалай енді сол өкініп жылайын деп отырсыз ба? Жоқ. Қуанып отырсыз ба? Қуанып отырмын. Әрбір адам сүрінеді. Бірақ қайта тұрып хақыңыз бар жүгіруге. Бастысы сіздің өмірлік мотивацияңыз бар. Айдай, сұлу, әсем, ақылды қыз. Білесіз бе, мен үнемі армандаймын. Нені әкелер біздерге, қыздарға ханшайымдай қараса деп. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз былай тізені иіп, қыздың қолын сүйу. Және айту, сен менің ханшайымсың деп. Мен сені өмір бақи, ханшайымдай көремін. Ешқашан мен сені... Ренжітпеймін, және өзгелерге де ренжітуге рұқсат бермеймін. Сенің қамқор әкең бар, маған сен. Осының бәрі өте қажет. Сіз мені естіп тұрсыз ба? Сүніп тұрсыз ба? Иә. Сүнсеңіз келіңізде әрекетке барыңыз. Құрыңыз. Келіңіз, қызыңыздың қолын алмайсыз ба? Қарайсыз ба, қызыңыз қолын. Жай. Енді тізерлеп отырыңыз. Отырыңыз, тізерлеп отырыңыз. Отырыңыз. Қыз баласының алдында әкесі тізерлеп отыру керек. Тізерлеп отырыңыз былай. Ол сіз әйелінің алдында отырған жоқсыз. Сіз әйеліңіздің алдында отырған жоқсыз. Ол сіздің ханшайымыңыз. Қызымыз ол. Керек жоқ дейді ғой маған. Жоқ. Мен айтамын, ол айтпаған жоқ. Отырыңыз. Бала ғой енді. Тізерлеп. Отырыңыз. Қызыңыздың қолын алыңыз да айтыңыз. Қыз. Алсаңызшы, алдымен отырыңыз. Алдымен отырыңыз, сізге қызыңыз қолыңызды береді. Мен емес, әйеліңіз емес, туған қызыңыз. Отырыңыз дейін. Қиын ба? Сіз айттыңыз, мен өз қызымды алақаныма салып көтеріп жүремін деп. Дұрыс ба? Оның бәрі сөз. Мен сізге қазір іс-әрекет жаса деп тұрмын. Менің ойымша, тізерлеп отырып, өз қызының алдында сен менің ханшайымсың деп айту ұят емес. Ұят емес, ондай әке керек жоқ деп айтты ғой маған енді. Сіз ондай емес қой, жасыңыз ол бала ғой. Сонша қыздарым бар, сонша бал бәріне сүйткен ба? Ешкім қайбір сүйтті? Бәріне сүйтсеңіз, көрсетіңіз. Сонша қыз. Кез келген, мен ойымша осы студияда отырған кез келген сарапшы солай жасай алады. Иә, әрине жасаймыз. Әкесі жасамады, біреулеріңіз жасаңыздаршы, мен еркек емеспін. Рахмет. Келе ғой. Қызым,
Мен ханшайымсың, сұлуымсың. Әлемдегі ең сұлу қызымсың. Осылай жасайтын еркектер ол кем емес, ол ұят емес. Нағыз әке әр қашан өз баласын, әсіресе қыз баласын осылай көтеріп, асқақтату керек. Аға, үйреніңіз, үйреніңіз. Әлі де кеш емес. Енді алимен төлесінде зилалаға бара бер. Әрбір әке патша болмаса да, әйелін патшайым, қыздарын ханшайым етуі өз қолында. Қызғалдақтарына тізерлеп тілекші болуы төмендіктің белгісі емес, бұл қамқорлық пен ұлылықтың үлгісі. Қыздарымыз үшін аянбайық, алақанымызда аялайық. Сау болыңыздар!